Бірақ Аллах тағала біліп тұрса да періштелерге бұйырады. Не дейді? Құлымның парыз намазына қараңдар дейді. Оны толық орындап жатса, оның нұсқам кемшілігі болмаса, оның намазына қараңдар. Егер оның намазына кемшілік, қателіктер болмаса, оның сауабын беріңдер дейді. Егер құлымның парыз намазында кемшілік болатын болса, онда оның сүннет намазына қараңдар дейді. Қараңыздар, Алла мейірімі. Біздер бес намазың алдыңғы 4 ракат сүннеті, одан кейін 2 ракат сүннетін оқып жатырық қой. Ол бекітілген сүннет та, бірақ ертең қияметте сіздің парыз намазыңызда кемшілік болса, нұсқан соны толтырып жібереді екен Алла мейірім қалғандар. Оның сүннет намазына қараңдар. Егер оның сүннет намазы дұрыс болса, парызды толықтырыңдар дейді. Сөйтіп Аллах тағала менің құлыма мейірім етеді дейді. Одан кейін парыздарды Аллах та осылай сұрай береді дейді. Рамазан айының парызы да солай. Шәуәлмен толықтырады. Нәпіл дүйсенбі бейсенбі ұстап жатқан нәпілдер етін парызын толықтырады. Сондықтан құрметті жамағат, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям орындаған сүннет амалдардың барлығы біз үшін ақыретімізге үлкен азық.